Грета Гервигтің Барби комедиясы ақшта 2-ші аптаның ішінде 93 миллион доллар тапты. Бұл Warner Brothers студиясы үшін ең рекордты сома. Ал әлемдік прокат 750 миллион доллар кіріс әкелді. Ал Кристофер Ноланның Оппенгеймер биографиялық фильмі 2-ші орынға табан тіреді. Картинаның табысы 400 миллион доллардан асты. Сарапшылар Барби комедиясының жетістігі кинотеатрлар өндірісін дағдарыстан құтқарып қалды деп бағалады.